Бағдарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана. Сіздің саулығыңыз, біздің жетістігіміз. Клиникалық ауруханасы балаларға мамандандырылған көмектің барлық түрін көрсететін заманауи көп салалы. 315 төсек орындық аурухана. Онда қабылдау бөлімі, жарақат бекеті, хирургиялық және соматикалық бейіндер бойынша медициналық көмек түрлерін көрсетеді. Жыл басынан бастап ауруханаға 33154 науқас балалар келіп қаралған. Оның ішінде 5392 науқас стационарлық ем қабылдап, сауығып шыққан. Лар клиникалық ауруханасында соңғы осы 2020 жылдан бастап барлық педиатриялық көмек талапқа сай осы аурухананың базасында орталықтандырылды. Ол дегеніміз науқас бір жерден ауруханадан барлық мамандардың кеңесін алып, барлық тексеруден өту мүмкіншілігін қарастыру мақсатында осы балалар ауруханасына педиатриялық көмек орталықтандырылды. Қазіргі таңда балалар ауруханасында тәуліктік қабылдау бөлімі, жан сақтау бөлімі, жарақат бекеті мен жедел зертхана жұмыс жасауда. Жылына қалалық клиникалық балалар ауруханасында бір жылда 100 мыңнан аса науқастар кеңес алуға жүгінеді қабылдау бөліміне. Оның ішінде әртүрлі жарақат, дене жарақатын алған балалар, сонымен қатар өкпе, басқа да жоғарғы төменгі тыныс алу жүйелерінің қабынуымен, және де педиатриялық, эндокринологиялық және гастроэнтерологиялық қызметті қажет ететін науқастар осы балалар ауруханасына тәулік бойы медициналық көмекке жүгінеді. Біз дәл қазір қабылдау бөлімінде тұрмыз. Бұл қабылдау бөлімінде тәулігіне 400-450-ге дейін науқастарды қабылдауға мүмкіншілігі бар. Бұл бөлме жан сақтау бөлімі. Жедел келген науқастарға кезек күттірмейтін медициналық көмек көрсету мақсатында бірден осы жансақтау бөлмесіне кіргізіледі. Бұл жансақтау бөлімі барлық талаптарға сай құрал жабдықпен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар бұл бөлмеде барлық медициналық көмек осы жерде көрсетіліп, осы жерде дәрігерлердің бейінді мамандармен қосылып, консилиум өткізіліп, ары қарай науқастың жансақтау бөліміне немесе басқа да бөлімшелерге жату үшін басым бағыттары анықталады. Сонымен қатар қабылдау бөлімінде тәулігіне 3 педиатр дәрігері, 3 балалар хирург дәрігері, сонымен қатар 3 реаниматолог, анестезиолог дәрігерлері, сәулелі емдеу диагностика кабинеті, атап айтқанда КТ, МРТ тәуліктік бойынша қызмет жасайды. Сонымен қатар науқастарды ультрадыбысты зерттеуден тәулік бойы тексеруге мүмкіншілігі бар. Біз қазір компьютерлі томография бөлмесінде тұрмыз. Бұл компьютерлі томографиялық бөлме жаңа айтып өткенде тәулік бойы қызмет жасайды жедел және жоспарлы келген науқастарға соңғы заманауи Siemens аппараты 68 срезбен көрсетіледі. Бұл заманауи құрал жабдықтың арқасында біз көптеген бас, ми қуысының ісіктері, кеуде ісіктері, әртүрлі дәрежедегі ісіктер, киста болсын, басқа да қажетті мамандарға қажетті
диагноз қойуға тексеру жұмыстарын жүргізуге мүмкіншілігіміз бар. Осы ағымдағы жылдың 6 айында балалар ауруханасының қабылдау бөліміне 64 мыңға жуық бала медициналық көмекке жүгінген. Оның ішінде 8799 балаға тәуліктік стационарлық ем көрсетілген, яғни ауруханада жатып ем алған қабылдаған балаларымыз. Сондай-ақ ол балалардың ішінде 3000-ға жуық балаға ота жасалған. Қазіргі біздің айта кететін жетістігіміз барлық жедел түрде түскен науқастарға, оның ішінде басым бағыттағы мынау жол апатына түскен балалары, сонымен қатар жаңағы әртүрлі жағдайда дене жарақатын алған балаларға біздің тәуліктік травматологиялық бекетімізде травматолог дәрігерімен нейрохирург дәрігері тәуліктік қызмет жасайды. Егер де шұғыл түрде нейрохирургиялық травматологиялық ота жасау қажет болатын болса, ауруханада СБЗА аппаратымен, ангиограф аппаратымен қамтамасыз етілген кезек күттірмей ота жасауға мүмкіншілігіміз бар. Сонымен қатар осы 19-шы шілдеден бастап ауруханада тәуліктік лор дәрігері жұмыс жасайды. Бірінші маусымнан бастап тәуліктік ультрадыбысты зерттеу мамандары жұмыс жасайды. Яғни жедел келген, ол сенбі, жексенбі болсын, жедел келген науқастардың барлығына сәулелі диагностикалық, сонымен қатар хирургиялық, педиатриялық көмекті көрсетуге мүмкіншілігіміз бар. Алдағы уақытта аурухана есебінен, аурухананың бюджетінен бізде екі дәрігер-реаниматолог резидентурадан оқытылып жатыр. Сонымен қатар екі офтальмолог дәрігері және бір бет жақ хирургы резидентурадан оқытылып жатыр. Осы ағымдағы жылдың 4-ші кварталында офтальмология бөлімшесімен кардиохирургия бөлімшесінің ашылу жоспарымызда бар. Ауруханада пациентті қолдау қызметі жұмыс жасайды тәулік бойында. Яғни аурухананың оперативті бөліміне хабарласу керек болатын болса, ол жерден сіздер өздеріңізге қажетті мағлұматты ала аласыздар. Сонымен қатар менің бас дәрігер ретінде күнделікті сағат 3-5 арасында өзім жеке қабылдау жүргіземін. Егер де сұрақтарыңыз болса, көкелеріңізде немесе шешілмей жүрген сұрақтар болатын болса, келсеңіздер болады, есігіміз әрдайым ашық. Анасымен бірге ауруханада жатқан 2 жасар Мунира абайсызда сірке қышқылын ішіп қойған. Улы сұйықтық ішкен балақайдың жағдайы нашарлаған соң ата-анасы бірден жедел жәрдем шақыртып ауруханаға жеткізіпті. Жағдай ауыр бүлдіршінді дәрігерлер бірден жансақтау бөліміне жатқызған. 2 аптаға жоқ емделіп жатқан баланың бүгінде беті бері қарап келеді. Қызым туады алып жүрген еді. Біз үйде тамақ жатқан едік. Сірке қышқылын ішкен сәбидің ауыз қуысы, өңеші және асқазаны қатты күйік шалған дейді дәрігерлер. Салдарынан тыныс алу қиындаған бүлдіршінді дәрігерлер жасанды тыныстандыру аппаратына қосқан.
Дәрігерлердің айтуынша, науқас баланың ауыз қуысын толықтай күйік шалғандықтан, ары қарайда оңалту емі қажет болады. Мұндай келеңсіз жағдайлар орын алмас үшін медицина мамандары балаларын қараусыз қалдырмау қажеттігін ескертеді. Лаура Нахыпқызы, Ғани Ғайбулаев, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Мұқадас Құрбанова аққалаттыларға жүрегінің мазалауымен қан қысымына шағым айтып келіпті. 64 жастағы әйел жаның ауырған кезде жол жүруде қиынға түседі дейді. Ол аққалаттылардың арнайы автобуспен келіп тексеру жүргізетіне дән риза. Бірінші мамыр ауылының тұрғыны бүгін эндокринолог, отоларинголог және жалпы тәжірибелік дәрігердің қабылдауында болды. Жүрек давлениян тексеруге келді, рентгенге түсіруге келді. Соларды тексеріп жатыр, рахмет тексергеніне. Не қаралдыңыз? Не нәрсеге, қандай дәрігерлерге қаралдыңыз? Қазір давление өлшеді, кейін сахарға тексерді, құлақты басты тексерді. Не деп жатыр дәрігерлер? Енді дәрігерлер айтып жатыр, емдеу керек құлағымды. Соларға түсіңізді, Шымкентке барып дәрігерге көріңізді. Аталарынголог Нұрпия Төлегенова жылжымалы кешенде науқастарға алғашқы көмек көрсетуге қажетті барлық құрал жабдықтың бар екенін айтады. Сөзінше көп жағдайда пациенттер тексерілу үшін емес, түрлі ауруларға шағым айтып келетін көрінеді. Көбінесе шағымдармен келеді, тексеріліп шағымдармен көп келеді. Жаңа құлақта шум бар деп келеді, жаңа құлақтың естімеуі, құлағымыз естімей жатыр деп келеді. Основной жаңа құлақтың естімеуінде серный пробка болатын болса, құлақта толып қалса естімейді. Солармен келеді. Мына осы скрининг деп атады, солардан өтіп тұру керек. Сол кездерде жаңа шағымдар аз болады. Тұрғындар арасында медициналық кешенге алғаш рет келгендер де үнемі келіп тексеріліп отыратын жандар да бар. Барлығы тек бір ғана пікірде. Жылжымалы автобус тиімді, пайдалы әрі мүмкіндігі мол. Негізімен, бізде Майра деген медсестрамыз бар да. Ол пастайын айтады бізге, кел-кел, кемейді кемді. Бүгін бірінші рет келіп, удивляться етіп тұрмын. Вообще тамаша екен ғой, чем ана жаққа барып очередь күткеннен мына кішкентай автобус, но ішінде сондай тамаша, енді врачтар вообще разговор жоқ. Міне мені ауырым бәрін шығарып берді, енді баруым керек екен, қайда барамын? Қандай дәрігерлерге қаралдыңыз? Мен құлақ, көз, жүрек, флюография, женский де бар екен, зубной да бар екен, бәрі бар екен. Тамаша маған вообще ұнады. Емін айтты бәрін, нормальный күшті. Өте жақсы, біздің Майра деген дәрігеріміз бар. Әр күн шақырып тұрады, тексеріліп тұрады, өте жақсы. Бұндайға шақырып тұрған келеміз, өте жақсы, бәрі жақсы қарайды. Қалаға бар жол көре құртқанша, бұна жері жақын тегін. Конечно, қалаға бар ошыға тұрып тұрғанша, конечно, тиімді. Жақсы, сендерге де рахмет, біздің денсаулығымызды ойлап келгендеріңе. Мына врачтарымызға рахмет, больницаның ашылғанына шүкір. Өзімізге рахмет, барлығы жақсы. Мұндамы рызамыз. Сондай ақ медициналық диагностикалық кешенде жүріп тұруы қиын жандарға арнайы лифт қарастырылған. Ал дереу қан талдауын жасату қажет болған жағдайда зертхана бөлімінде жұмыс істейді. Жылжымалы автобусқа бір күнде 80-ге жуық адам қаралуға келеді. Ақхалаттылар келуші пациенттер саны кейде тіпті 100-ге жететінін айтады. Дәрігерлер науқастарды толық қарап үлгеру үшін үзіліссіз кеш қарайғанға дейін қабылдаймыз дейді. Мамандардың сөзінше, келіп қаралатын пациенттердің басым бөлігі балалар мен егде жастағы жандар. Сағат 8:30-нан біз аудан орталығынан шығамыз. Осында 4:30-ға дейін науқастар қабылдаймыз. Бұл жерде хирург, акушер-гинеколог, окулист, лор дәрігері және тағы басқа дәрігерлер қамтылған. Және ЭКГ аппараты бар, рентген, флюраға түсіреді өкпені. Жалпы науқастарға қызмет көрсетіледі. Ауылдарға қаншалықты жиі шығасыздар? Ауылдарға біз күнде шығамыз. Алдын ала кесте құрылады. Ол кестені барлық дәрігерлік амбулаторияларға айтылады. Сол кесте арқылы жұмыс жоспарымен жүреді. Медициналық диагностикалық кешен жыл басынан бері 7000-ға жуық пациент қабылдап үлгерген. Оның 1500-ге жуығында алғашқы анықтаулар тіркелген. 10 жасар бала субұрқаққа түсіп мерт болды. 24 шілде күні кешкі сағат 19:30-да Қаратау ауданы Назарбаев даңғылында орналасқан субұрқақта ата-анасының қарауынсыз шомылған 2013 жылғы ер бала көз жұмды. Төтенше жағдайлар мамандарының сөзінше, субұрқаққа бірнеше бала түскен, алайда өзге балалар жасөспірімнің батып кеткенін көріп, қорыққаннан қашып кеткен. Субұрқауда, яғни фонтанда 10 жасар 2013 жылғы жасөспірім бала суға бату фактісі тіркелген.
суға бату фактісінде ата-анасының қарауынсыз және өзі қасындағы кісілермен бірге шомылып, бүлдіршіндермен бірге, жасөспірімдермен бірге шомылу барысында суға бату оқиғасы орын алған. Ол жерде судан полиция департаментінің қызметкерлері шығарып, жедел жәрдем қызметкерлеріне және төтенше жағдайлар қызметкерлеріне хабарласқан. Кәмелетке толмаған баланың қайтыс болу фактісін полиция қызметкерлері сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне алды. Қазіргі уақытта барлық қажетті сараптамалар тағайындалды. Аталған хабарлама бойынша Қаратау полиция басқармасының жедел тергеу тобы оқиға орнына шығып, анықтау барысында фонтанда Шымкент қаласының 10 жасар тумасы фонтан суына тұншығып қайтыс болғаны анықталған. Орын алған оқиға Қаратау аудандық полиция басқармасының сотқа дейінгі тергеп тексеру бірыңғай тізіліміне мезгілсіз өлім дерегі бойынша тіркеуге алынып, бүгінгі таңда тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қазір қайғылы оқиға болған субұрқақ құрғатылған. Шымкенттегі ыстық ауа райында аквасаябақтарға баруды қалтасы көтермейтін балалар үшін субұрқақ жалғыз шомылу орны болуы мүмкін. Қоғам белсенділері мұндай жағдайды болдырмау үшін аквасаябақтағы қызмет бағасын төмендеткен дұрыс деп есептейді. Кәсіпкерлер үшін қала аумағында арзан бағадағы аквапарктар салу тиімді емес шығар. Бірақ балалар үшін бір нәрсе ойлап табу керек. Мәселен, Қошқарата жағажай салу сияқты, әрине ол жақта қазір де балалар шомылып жатады. Дегенмен орын өте аз. Айта кетейік, қала аумағында суда жаппай демалу, туризм және спорт үшін 5 ресми орын белгіленген, ал оның үшеуіне шомылуға рұқсат етілген. Сондай-ақ 18 бассейн мен аквасаябақ шомылу маусымында жұмыс атқаруда, ал 13 орында суға шомылуға тыйым салынған. Шымкентте 7 жасар бала терезеден құлап мерт болды. 24 шілде күні түскі сағат 15:15 шамасында Әл-Фараби ауданында 3 қабатты үйдің 2-ші қабатынан 2016 жылы туылған ербала құлап кетті. Ата-ана қарауынсыз қалған бала медициналық көмек келгенше көз жұмған. Анасының сөзінше, ол шомылу бөлмесінде жүрген кезде бала 2-ші қабаттың балконында болған. Айта кетейік, бұл биыл тіркелген 4-ші құлау фактісі. Оның екеуінде балалар жарақат алса, екі жағдайда қайтыс болған. Жалпы өткен жылмен салыстыратын болсақ, 2022 жылы осындай кезеңінде 3 жағдай тіркелген болатын. Жалпы 2022 жылдың 12 айында біздің есеп бойынша 7 факт орын алған. Оның 7-7-і де баланың жарақаттауымен аяқталған. Биыл өкінішке орай 2 жазатайым оқиға. Осы жағдайларға байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары ата-аналардан балаларын қараусыз қалдырмауын сұрайды. Сондай-ақ терезе тұсынан қандай да бір жиһаздарды алып тастауды, терезелерді бірнеше сантиметрге ашуға мүмкіндік беретін арнайы құлыптармен жабдықтауды, темір тор орнатуды ұсынады. Түркістан облысының облысы клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық. Нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездерді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу. Сен денсаулығыңды күтесің ба? Күтемін. Ананың жүрегінде тексеру керек. Гемотестке барайық. Оларда науқан, талдаулар 1790 теңгеден. Иә, осында да олар бар. Балам сәлем. Сәлем анашым. Сені гемотестке талдауларға жаздық. Бұл сенің қалаңда да бар. Гемотест елі бағдарламасы. 3 негізгі талдау 1790 теңгеден. Дәрігердің тегін кеңесі.